Бөрлі ауданында әкелер даңқы жолымен деп аталған туристік слет жалауын желбіретті. Слетке ауданға қарасты барлық ауылдық округтен 500-ге жуық адам қатысты. Биыл бұл шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылған. Бұқаралық спортты дамытып, экологиялық туризмнің рөлін арттыруды мақсат еткен шарада Бөрлі ауылдық округінің командасы өзгелерден оқ бойы озық шықты. Екі күнге жалғасқан жарысқа ауданның барлық ауылдық округінен командалар қатысып, өз мықтылығын танытты. Ұлттық ойындар ойнатылып, туристік жарыстар өткізілді. Аталған слетте студент жастардың қатары көп болды. Басты мақсат жастарға патриоттық тәрбие беру және бұқаралық спортты насихаттау. Шара биыл тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналып, онда қатысушылар далалық жағдайда ас дайындап, спорттық жарыстардан сынға түсті. Қазақ күресі, футбол, киіз басу, асық ату, қол күресі, шағын футбол сондай-ақ туристік дағдылар мен икемділігін тексеру арқылы қатысушылардың шеберлігі шыңдалды. Қызықты да тартысты өткен слетте Кеңтүбек ауылының командасы 3-ші орынға тұрақтаса, 2-ші орынды Қарағанды ауылының командасы еншіледі. Ал жеңіс тұғырына Бөрлі ауылының командасы көтерілді. Бұл слетқа жылда Бөрлі ауданының ауылдық округ командалары сонымен қатар қала мекемелері қатысатын. Биыл осы аталмыш слетімізге Бөрлі ауданының 10 ауылдық округ қатысып отыр. Слеттің бағдарламасы 10 спорт түрінен, 4 туристік түрінен өтіп отыр. Жарыс бағдарламасы 2 күнге созылған, керемет тамаша жарыс. Аудан жастарының, аудан тұрғындарының асыға күтіп, бір жыл бойы күтетін жарысы. Осы жерге барлық ауданымыздың спортшылары, туристтері, жастары жиналып, осы 2 күндік жарысқа қатысады.